Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 5-те 44-ші сеп, 7-ші сынып, алгебра атамұра баспасы. Көбітшіктерге жіктеңдер делінген, жіктеп көрейік. Және оқулықтағы екі өрнектердің квадраттарының айырмасын көбітшіктерге жіктеу формуласын пайдаланамыз. 1-ші сеп 25a квадрат минус b квадраты. Яғни 25a квадратты біз b санының квадраты деп өрнектесек болады. Минус b квадрат. Сонда бізде формулада a-ның орнында b са тұр, b-ның орнында b тұр. Демек, bsa минус b көбейтілген bsa қосылған b болады. Келесі үшінші сеп 49 минус m квадрат, n квадрат. Сонымен біз екі өрнектің квадраттарын айырмасына түріне келтіруіміз керек. 49 деген 7 квадраты минус m квадрат, n квадрат дегеніміз m-нің квадраты. Енді формуланы пайдалансақ болады. A-ның орнында 7, b-ның орнында m-н тұр. Демек 7 минус m-н болады. Көбейтілген 7 плюс mn. Және 5-сі 36 p квадрат минус 25 q квадрат. 36 деген 6-ның квадраты және p квадрат деген p-ның квадраты. Демек 6 p-ның квадраты бізде 36 p квадратты береді. Минус 25 q квадратты бізде 5 q-дың квадраты береді. 5 q-дың квадраты 25 q квадрат. Енді формуланы пайдалансақ болады. A-ның орнында 6 p тұр, b-ның орнында 5 q тұр. Бірінші a минус p деген 6 p минус 5 q болады демек. Екінші шақшада a плюс p деген демек 6 p плюс 5 q болады. Сонымен көбейтшілерге жіктедік. Және 6-сында шығарсайын. 4 a квадрат b квадрат минус 1. Сонымен 4 a квадрат b квадрат дегеніміз 4 деген екінің квадраты, a квадрат деген a-ның квадраты, b квадрат деген b-ның квадраты. 2 a-ның квадраты бізде 4 a квадрат b квадратты береді. Және минус 1-ді біз кез келген дәреже түрінде жасақ болады. 1-дің квадраты бізде 1-ді береді қайттан. Өйткені 1 көбейту 1, 1-ге тең. Формулада енді a-ның орнында 2 a тұр, b-ның орнында 1 тұр. Формуланы пайдаланып көбейтшілерге жіктейміз. 2 ab минус 1 болады. Екінші шақшада 2 ab қосылған 1 болады. Және көбейтшілерге жіктегенде бірінші 2 ab қосу 1, кейін көбейтілген 2 ab минус 1 деп жазсақ та болады. Өйткені көбейтшілердің орналасқанымен көбейтінің мәні өзгермейді. Қалған есептерді осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.